14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Assalomu alaykum göz qaraqta körermen arnada elge kızmet xabarı tizginçe adettegidey men Jomart Esqara sürlüm tobmen elge kızmet etip jürgen 219 memleket kızmetkeri bar Qorday awdanına geldik. Arnadan alıstamaŋızlar. Xabarımızdın bugünkü şığarılımda Qorday ауданындағы мемлекеттік қызметкерлерді сан түрлі қырынан көрсетпекпіз. Себебі бұл өңірде облыстағы ең үздік әкім атанған азамат пен саладағы қызметкерлер арасындағы аймақтық үстел теннисінен чемпионат жеңімпазы мен сондай-ақ жомарт жүректі жандармен сұхбаттастық. Өздерін өзгеде қырынан танымал еткен жандарды тек мемлекеттік қызмет ғана байланыстырады. Ал жалпылай аудандағы елге қызмет етіп жүрген мамандардың ахуалы мынадай. Qorday ауданында жалпы мемлекеттік қызметшілердің бірлігі 219, оның ішінде аудан әкімінің аппаратында 24, бөлімдерде 50, ауылдық округтерде мемлекеттік қызметшілердің саны 145. Бүгінгі таңда жалпы аудандағы нақты мемлекеттік қызметшілердің саны ол 209, бос штат ол 10. Оның үшеуі бөлімдерге тиесілі болса, жетеуі округтерге тиесілі. Жалпы аудандағы мемлекеттік қызметшілердің орта жасы 39 жасты құрайды. Ал зейнет жасындағы мемлекеттік қызметшілер олар үшеу. Шарт негізде бір жылға өздерінің мемлекеттік қызмет уақытын ұзартқандар. Бағдарлама барысында атап өткендей Қордай ауданына қарасты Жамбыл ауылдық округінің әкімі Айдар Мырза биыл облыста үздік әкім атанған. Атқамінердің сөзінше көп қараның арасына нақтозы жүйрік әкім атануына нәтижелі жұмыстар сеп болыпты. Жалпы өздеріңізге белгілі 2019 жылы Жамбыл облысында тұрғындардың тұрмысын табысын арттыру пилоттық жобасы іске асқан. Осы пилоттық жобаға біздің ауылдық округ еніп Жамбыл жаңа тұрмыс ауылдарының тұрғындары осы жобаға қатысты. Жалпы 250 азамат осы пилоттық жоба бойынша несие алды. Бір азаматымыз өз кәсібін ашты. Енді бүгінгі таңда осы пилот жобаның арқасында тұрғындар өздерінің мал шаруашылығы бағытындағы кәсіптерін дөңгелетіп отыр. Жалпы мұны биылғы 3-ші жыл әр 6 ай сайын, 11 ай сайын жаңағы малдарын бордақылап, сатып, қазіргі таңда осы ет шаруашылығы мен мал шаруашылығына айналысуда. Пилоттық жобаға дейін бізде атаулы әлеуметтік көмекті алушылардың саны 240 болса, жобадан кейін 2020 жылының басында 100% азайып отыр, яғни 120 отбасыға азайып отыр пилоттық жобалар арқасында. Енді бүгінгі күнге олардың саны 21-ге азайып отыр. Яғни осы пилоттық жобаның аясында 38 отбасы жобаға қатысып, атаулы әлеуметтік алып отқан отбасылар қатысып, өз кәсіптерін дөңгелетіп отыр. Жалпы ауылымызға инвестициялық жобалар тарту, жаңа жұмыс орындарын ашу, тұрақты жұмыс орындарын ашу. Биылдың өзінде бізде ауылымызда жеке меншік мектеп ашылып жатыр. 15 адам тұрақты жұмыспен қамтылатын болады. Одан бөлек құрылыс дүкендері, екі құрылыс дүкені іске қосылды. Екі көлік жуу орындары іске қосылды. Жалпы бізде 2025 жылға дейін жобаларымыз бар. Нақты тұрақты жұмыс орындарын құру туралы. Аталған ауданда 219 мемлекеттік қызметкер болғанымен соның ішінде бір ғана қос бүлдіршінді патронаттық тәрбиеде бауырына басқан маман бар. Ол маман дәл мен тұрған Қасық ауылдық округінде әкімдік аппаратында жұмыс жасайды. Білікті маман және жомарт жүректі азаматшамен дәл қазір сұхбат жасап көреміз. Ендеше арнадан алыстамаңыздар. Күлден ханым, әуелі мынау жұмысыңызға тоқталайық. Ауылдық округте аппаратта қандай қызмет атқарасыз? Қанша жыл еңбек өтіліңіз бар? Негізі 2013 жылы мен бас маман қаржы агенті ретінде кіргем жұмысқа. Одан кейін 2020 жылы жаңағы
ақпан айында неге ауысқан бас маман қызметіне ауыстым. Нақты функционалдық қызметім менің қазіргі жаңағы ауылдық округ әкімінің тапсырмасын орындау, жаңа мемлекеттік құқықтық актілерді даярлау, ауыл округ әкімінің жаңағы жеке және заңды тұлғалардан келіп түскен өтініштерді айқын е-өтініш бағдарламасына тіркеу, есебін тапсыру, нотариаттық істер жүргізу, жаңағы кіріс-шығыс құжат айналымдарын жүргізу, лотс бағдарламасы арқылы келіп түскен хаттарды жүргізу және тағы да басқа тапсырмаларды орындау. Аудандағы ең алғашқы және жалғыз бала асырап алған патронаттық тәрбиедегі мемлекеттік қызметкерсіз, отбасы жағдайыңыз туралы айта кетсеңіз. Жаңағы 2022 жылы наурыз айында мен жаңағы негізі 2016 жылы неге бала асырап алуға кезекке тұрған болатын жаңағы РБК базасы дейді. Сол база арқылы очередьқа тұрып, кезекке тұрып 2022 жылы наурызда жаңағы екі баланы қамқоршылық, қорғаншылық тәрбиеге алдым. Бүгінгі күнге өзім қолымда екі бала. Біреуісі бірінші сыныпта оқиды кішім, екіншім үлкенім екінші сыныпта оқиды осы ауылда. Жекеменшік жаңағы мектепте оқиды. Енді үлкен балалар болғаннан кішкене қиындық туды. Қазір Құдайға шүкір, бәрі нормально, жақсы. Мамалап, бакелеп жүр. Бала санын көбейтуге алдағы уақытта жоспарларыңыз бар ма? Мүмкін көп балалы отбасы болуды мақсат тұтып отқан шығарсыздар. Енді алдағы уақытта екеуі ер бала болғаннан кейін енді қыз бала алсақ деп жоспарда бар. Енді кішкене на балаларға мейірімізді беру керекпіз ғой бірінші. Содан кейін енді қызға нетіп жатырмын, қарастырып жатырмын. Негізі көп балалы болсам деп армандаған негізі енді Құдайдың бергені енді көреміз енді болашақта. Жоспарда көп болған деп қойшы. Көп болған негізі. Қордай ауданында сондай-ақ дипломмен ауылға жобасы жүйелі жұмыс жасап келеді. Аталған бағдарлама арқылы көтермелеу жәрдемақысын алып баспаналы болсам дейтін мамандар да аз емес екен. Соның бірі Алға ауылдық округінде жұмыс жасайтын Әділет Мұхатай. Ауылға адал қызмет етемін деген ниетте келген қызметкер алдағы уақытта баспаналы болсам дейді. Ағымдағы жылдың 2022 жылдың наурыз айынан бастап бас маман қызметіне осы жерге жұмысқа тұрдым Алға ауылдық округіне. Осы дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша өзімде көтермелеу жәрдемақысын алдым. Маусым айына қарай документ құжаттарын бәрін тапсырып сол бойынша алдым. Қазіргі уақытта көтермелеу жәрдемақысын алдым. Баспанаға құжаттарды жинаудамын қазір. Құжаттарын тапсырып болғаннан кейін 15 жылға мерзімінде 1,5 айлық есептік көрсеткіштегі 0,01% соны алуға ауылдан документтер жинап, құжаттар тапсырып алайын деп отырмын. Құрметті көрермен, елге қызмет хабарында эксклюзив, себебі біз Жамбыл облысы бойынша үстел теннисінен мемлекеттік қызметкерлер арасындағы чемпионмен сұхбаттаспақшымыз Рамазан Мырза дәл қазір Масаншы ауылдық округінің әкімі болып табылады. Ең алдымен сұхбатты бастамастан бұрын өзіңізбен бір сет ойын ойнасақ келісесіз бе? Жарайды. Сәттілік тілеймін. Сам я окончил сельхозинститут по специальности инженер-механик. Мен өзім ауыл шаруашылығы институтында білім алғанмын. Өмір бойы осы салада қызмет еттім. Басым бөлігі инженерлік жұмыс істедім. Соңғы жылдары консерві шығаратын зауытта жұмыс істедім. Мемлекеттік қызметке ауылдастарымның өтінішімен келдім. Мұнда бәрі мені таниды. Халықпен сыйластығымыз жақсы, өзара түсінісі берік байланыс орнатқанбыз. Осы жылы президент Қасым Жомарт Тоқаевтың алғыс хатын алдым. Әлбетте бұл менің ғана емес, ауыл тұрғындарының жеңісі. Ал үстел теннисімен шұғылданғаныма 5 жыл болды. Жұмыстан тыс уақытта достарыммен жиі теннис ойнаймыз. Бұл өте пайдалы спорт түрі. Биыл ғана облыстық мемлекеттік қызметкерлер арасындағы турнирде чемпион атандым. Музыка.
Ya bugünkü xabarımızın kiyipkerleri katıp kalgan kagidatpen emes, san türlü kırlarından körsete bildik degen oydamız. Elbette olardın jumusuna bağanı kalın Buhara özleriniz beresizler. Al biz keles audanga jol jürgülü oturmız. Sol sebepte o şerden xabarımızda tamamdayımız. Elge adal kizmet, her bir memleket kizmetkerge mindet. Aptayın alıp jüzdöskönçü görmen.